Қазақстан құрылысшылар одағы елдегі тұрғын үй мәселесін оңтайлы шешудің жолын ойластыруда. Олардың есебі бойынша бүгінде әкімдіктерде, отбасы банктерінде, баспана кезегінде тұрғандар және он соттық жер телімін алуға ниеттілер қатары 5 миллион адам. Бұл тізім 7-8 жылдан кейін 11 миллионға жетеді. Құрылыс салушылар кезекте тұрған жұртты барынша үнемді және ұтымды жолмен баспаналы етуді және қалалардағы тұрғын үй бағасын төмендетуді есептеді. Құрылысшылар одағының есептеуінше бірнеше жылдан кейін ауылда халықтың тек 15% тұрады. Бүгінде бұл көрсеткіш 41% көрсетеді. Көбісі қалаға қоныс аударады деп болжануда. Оған қоса халықтың табиғи өсімі мен шетелден келген мигранттар қосылады. Алайда құрылыс қарқыны жылына 15-ден 20 миллион шаршы метрге дейін. Бұл қажеттілікті қанағаттандырмайды. Тығырықтан шығудың жалғыз жолы ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді қалалардан алыс жерге көшіру, ал жақын маңдағы жерлерді қазақстандықтарға 10 соттық қылып тарату. Посчитали, чтобы удовлетворить потребности. Біздің есебіміз бойынша 11 миллион адамның қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін 109 триллион теңге кетеді екен. 109 триллион теңге керек. Ондай ақшаны қайдан аламыз? Біз құрылысшылар одағы атынан негізгі шығын жолға кетуі тиіс деген ойдамыз. Жолға толықтай 5 триллион теңге жұмсалса, бұл әр қала үшін 540 километр. Аталмыш жол Астанадан Парижге дейінгі барып қайтатын 4 жолақты бетондалған жолдың қашықтығы. Ал ауыл үшін бетондаудың қажеті жоқ екенін ескерсек, біз артығымен алып есептеп отырмыз. Электр қуаты тоғымен қамтамасыз етуге тағы 1 триллион теңге, су құбырларына 420 миллиард теңге қажет. Жылу көздері, мектептер, ауруханалар мен әлеуметтік нысандарды мемлекеттік жекеменшік әріптестік есебінен салу қажет. Жерді азаматтарға беру және тұрғын үй құрылысына жылдық 5%мен несие беру бір көрініс болу үшін әдемі үйлердің бірнеше типтік жобаларын бекіту. Егер құрылыс белсенді жүргізілсе, халықтың қалалардан қала маңына қоныс аударуы орын алады. Қалаларда тұрғын үй бағасы төмендейді. Оны мемлекет сатып алып, халықтың әлеуметтік осал топтарына тараталады. Жеке үйдің шаршы метрі 100 мың теңгеге бағаланады. Ал көпқабатты үйлердегі үй құрылыс комбинатындағы пәтердің шаршы метріне ең арзаны 250 миллион теңге құрайды. Монолитті және кірпіш үйлердің өзіндік құны 420, себебі жердің бағасы есептеледі. Әрі жайлы өмір сүруге барлық жағдай қарастырылған. Басқарушы компанияның шығындары әрі басқа да шығындар есептелінеді. Ал сіз өзіңіз тұрғызған кезде бизнестің өзінің инфрақұрылымдық объектісінің айналасын абаттандырады. Бұл әжептәуір арзанға түседі. Шенеуніктер бұл идеямен келіспейді. Олардың пікірінше, көп қабатты үйлерді салу тиімді жол. Проблема в инженерных коммуникациях. Почему многие... Мәселе инженерлік коммуникацияда. Неліктен шетелдік әрі отандық сәулеткерлер жеке тұрғын үй құрылысына тыйым салу мәселесін көтеруде? Жауабы қарапайым, сыйымдылықты көбейту мақсатында. Басқа жағдайда біз әрбір құрылысқа су құбыры, кәріз жүйесін және желіні жүргізіп физикалық түрде үлгермейміз. Кеңес үкіметі уақытынан бері әлі күнге дейін барлық коммуникациялармен жабдықталмаған құрылыстар бар. Бұл толық шешімін таппаған мәселе. Ал 100 гектарға дейін жеке тұрғын үйді салу үшін құрылыс техноинжинирингке көп қаражат кетеді. Оның орнына ықшамдалған құрылыс салынса көбірек тұрғын сияды. Құрылысшылар одағының басшысы Қазақстанда құрылыс салушылардан гөрі білікті сарапшылар жоқ екенін айтты. Тұрғын үй мәселесін шешу нақты және мүмкін дейді олар. Сондықтан оны жүзеге асыруға ниетті. Жандос Бақытұлы, Ирина Ненашева, Данил Заславский, 5-ші арна.